Қазақстандық экспедиция бабаларымыздың ізін Әзербайжаннан тапты. Осы республика аумағындағы Қазақ ауданы біздің ғалымдарымыздың қызығушылығын тудырды. Шығыс Қавказды мекен еткен қандастарымыз туралы ақпарат жинау үшін зерттеушілер мұндағы тарихи және археологиялық нысандарды аралап, жергілікті тұрғындармен тілдесті. Я первый раз, когда узнал о казахском районе. Әзірбайжандағы қазақ ауданы жайлы алғаш естігенімде, елді мекеннің қазақ деген атауының біздің елге қатысын зерттей бастадым. Енді осы ұйымдастырылған жиын барысында жергілікті ауданның қазақтармен байланысының шынымен де барын білдім. Ол жерде өздерін қыпшақтардың ұрпағы деп есептейтін халық тұрады. Тұрғындардың түрі де, тілі де, тұрмысы да біздікіне ұқсас. Осылайша қазақ халқының Әзірбайжанда таралған бір тамырын тауып отырмыз. Жалпы экспедиция әлемнің 40 елінен ата-бабамыздың ізін тапқан түркі ұлысының мекенін анықтау үшін ғалымдар генетикалық зерттеулер де жүргізеді. Бұл түркі халықтары мен олардың алыс шетел тұрғындары мен байланысын іздеудің жаңа кезеңі. Палеогенетика – это новая отрасль генетики, которая позволяет… Палеогенетика дегеніміз генетиканың жаңа саласы. Ол қазіргі тұрғындармен мыңдаған жылдан бұрын өмір сүрген адамдардың генетикалық байланысын орнатуға мүмкіндік беретін ғылым. Осы жылдың сәуір айында National Publication журналында қазақтар мен өзге де түркі елдерінің шығыс сақтары мен скифтерінің ұрпағы екендігі жазылған мақала жарық көрді. Ал әзірбайжандар, оғыз тобының түркі халықтары, славяндар мен ирандықтар шығыстағылардан ерекшеленген батыс скифтерінің ұрпағы деп жазылған. Бұл өте қызықты мәлімдеме. Для того, чтобы интегрировать. Болашақта қазақ археологтарын әзірбайжандағы біздің дәуірімізге дейінгі бірінші мыңжылдықтың қазба ескерткіштерін зерттеуге шақыруды жоспарлап отырмыз. Бірлескен жұмыстардың арқасында Қазақстан мен Әзірбайжан аумағындағы скифтер мен сақтарға байланысты көптеген тарихи деректердің беті ашылады. Басқосуда Қазақстан мен Әзірбайжан зерттеушілері мемлекеті мен мәдениетін өздігінен дамытқан түркі халықтарының тамыры тереңде жатқанын айтты. Ал бабалар ізімен жолға шыққан экспедиция тағы бірнеше елге барып, қазақ халқының тарихын зерттеу жұмыстарын жалғастыра бермек.